9 сәуір күні есіл өзені суының күрт көтеріліп тасуына байланысты покровка елді мекенінің маңында Жез қазған петропавл тасшолының 872-ші шақырымын су басты тасқын су автожолды бұзып 250 метрін шайып кеткен қазіргі таңда жол мамандары бұл учаскені қалыпқа келтіру бойынша жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр ол үшін бес мың тонна үлкен габаритті тастар дайындалған олар су шайған тас жол аумағына төселіп жатыр сонымен қатар бұл жерге диаметрі 1 метр болатын 3 темір бетонды су өткізгіш құбыр қойылмақ бұл іске 56 техника жұмылдырылды мамандар жөндеу жұмыстарын осы аптада аяқтауды жоспарлап отыр